Сәлем, сәлем, достар! Бүгін сіздермен Про KZ. Бүгін сіздермен выживанияда үй соғатын боламыз. Мен жительдердің алдына соғып жатырмын, достар. Достар, мен көп, көп видео шықпай қойдым, өйткені мен Алматыға кетіп қалған болатынмын. Қазір паузаға отырайықшы. Достар, мен Алматыға кетіп қалған болатынмын. Ол жақта свет істемейді. Сол өзіміздің Шымкенттен келіп тұрып достар. Мен бүгін выживанияда үй соғатын болам. Жительдердің қасына, егер бірдеңе болып қалса, жительдерге бара салам. Соғып. Мен ағаштан кішкентай үй соғамын, өйткені менде ағаш көп емес, бірақ мына балталарды қалай жасадым десеңіздер, мен пирамида тауып алдым. Пирамида тауып алдым. Сол жерден мен пирамидадан алдым алмаздарды. Қалай зачарованный еттің? Мен шахта қаздым. Шахта қаздым. Ол кезде менде андай еді ше. Не еді, уже күн батып жатыр. Жительдерге бара салам ау деймін. Ол кезде менде андай еді, кирка бар еді, железный. Оны мен андайды алдым, не еді? Соны шығарып алдым. Шығарып алғанымға андай болып жатыр да. Қазір менде түн болып кетті ше. Қазір мен жительдерге барам немесе газ. Достар, мен бұл видеода мен ештеңе өзгерткім келмей жатыр, азан қылғым келмей жатыр. Мен шын ойнағым келіп жатыр, достар. Шын ойнағым келіп жатыр. Шын ойнағым келіп жатыр, достар. Шын. Мен өтірік ойнаймын, бәрі ештеңе болмайды. Шын ойнағым. Мен ешқандай андай қылған жоқпын. Тек қана менде выживанияда тұрды. Кәдімгі жительдерге барамын, өйткені қараңғы соғылмаймын. Зомби келеді, анау мынау барлығы келеді. Мына үйде тұра салайық. Бір жалғыз үйдің. Маған батқан ғой, хе. Ұйықтап жатырмын. Сен бұндай Майнкрафтты қалай өткіздің, сенде басқаша еді ғой десеңіздер, мен бұны, конечно, өзімнің мегабайтымға өткіздім. Бұны мен әрең өткіздім. Бұны өткізу өте қиын, егер сіздер өткізе алсаңыздар, өткізсеңіздер. Бұны тек қана Гуглдан ғана өткізесіздер. Енді ағаш қасып келейік енді. Гуглдан ғана өткізе аласыздар. Play Market, анау өткізе алмайсыздар. Play Markеттен өткізген кезінде мамаларыңыздың ба, әкелеріңіздің алыңыздар, карточкасын аласыздар, содан өткізесіз. Егер болмаса, сразу Гуглдан өткізіп тастаңыз, достар. Көрсеңіз де болады, адамдар қылып жатыр. Қараңыздар, егер білетін болса, адамдар болса, өздері қанша жоқ болып кеткен. Ютубқа мен қайтып оралдым. Мен білемін, мына жерде көрген да, мына заттар. Бізде қазір 31, 50 қылайық. 37 қалады бізде. Яғни верстак мен баста видео басталмай жатып қала алдым. Қылдым мен верстакты. Мен уже көп болып жатыр. Йо. Менде екі талда андай. Екі талда сондай. Енді мен қазір ана жаққа қасып келемін. Сосын шахта табамыз, шахтаға түсіп темір қыламыз, темір добывать етеміз. Темірге біз андай. Уже есімде де қалмады. Біліп жатсам ба, есімде. Именно мен видео шығарып жатқанда біреу менің нервыма тиіп видео шығарады. Шығармай тұрсаң болар еді. Сосын мен видео түсіріп жатырмын, олар болса маған мешать қылады. Өткен серияда да біреу маған жазған, оған өйткені мен видео түсіріп жатқанда ғана, басқа кездерде уақыты болмайды ше. Мен оларға хабарластым, ол бастап кетші. Болды. Оларды айтпай қояйын, достар, сіздерге. Егер андай болып қалса, ішіне бір ағашты қойып кете береді жан жақтан. Осы түстік. Сосын былай, сосын былай, сосын былай, сосын былай, сосын былай, сосын былай, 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 былай. Міне, достар, осылай қылдым. Есік қойған біздің верстагымыз. Верстакты алайық, осы жерге қоя бересің. Кәне есік. Бұл үшеу салдым. Қоямыз, қоямыз, қояйық. Осылай тұрса, зомбилар келіп сындырып жатыр мен күнде. Достар, мен өзім ойнап жатқанда, егер видео түсіргім келмесе, солай ойнап жатқанда зомбилар келіп, ұйықтап жатқанда азанда тұрсам, есігін сындырып кетеді. Сосын есігін сындырғаннан кейін мына бар да, оны сындырғаннан кейін 5 секунд ұйықтайсың ғой, ұйықтайсың. Солай ол сындыра алмай қалады. Мен шығам, ұрасың, өлтіре саламын. Ой, қол кетті ғой. Достар, келесі видеода мен сіздерге андай болса мод қосып көрсетемін. Автоматтың ба, егер зомби мутант, солардың андайын қосып көрсететін боламын мен сіздерге, достар. Келесі видеода. Егер, достар, сіздер мың просмотр, андай жинап кетейік, просмотр жинап кетейік, сондай 1000 просмотр, егер 2000, сондан кейін мен оның оның андайын шығарамын мен. Сол автоматтар ма, сондайлар шығарамын. Короче, оны бізде уже сол автоматқа екі мутант скелет, сол мутант визер, екі мутант газ, сол басқа да мутант, ой, мутант, басқа да. Уже мен видео түсірмей болды, уже есімде де жоқ. Топор күшті екен ғой, әлі басқа топор болса, ондайда шіріп сынып қалған болады. Бұлар алмаздар бір үш деген. Бұндай алмаздар бір бұндай алмаздар 10 күнге жетеді. 10 күнге жетеді. 10 түнге білмеймін достар. Осы жетіп қалады бізге. Опа, болды. А, екі пе? Болды. Достар, видео аз болады. Менде сағат түнгі 12. Мен видео түсіремін деп шештім. Түнгі 12 болды. Енді жабамыз. Кішкентай шағын үй болса да, сәл үлкен болды. Мен тупоймын осыны қойған. Опа. Қойып жібереміз. Отырайық. Отырамыз. Күшті отыру қой. Саламыз. Болды. Мен сіздерге қазір мен мынандай істеймін просто так. Бүйтіп қылайыншы, әйтпесе мен, достар, мен былай қыламын, мен былай қылғаннан күштірек қыламын үйді. Осылай қылсам үйді күштірек қыламын. Тұрайық. Так. И былай наоборот. Ойбай. Істедім мен. Достар, мен бұны мындай қылып қуып жатыр. Жоқ, мен соның басын басын. Анау қуып кеткен. Мына жерді ашып қоямыз. Қазір білмейміз, қазір, достар, бұрып тастайық. Керек па? Мә, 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 керек па? Же, ал, мә, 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 же, мә, же, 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 тамақ же. Далаға шығамыз енді. Далада не бар? Далада, әрине, ағаш бар. Ағаш көрінбейді ән екен. Мен барып барам, жительдердің алдына барамын. Ағаш, ой, жительдер бір тупойсыңдар ғой. Бір мынандай құм жерде мынандай жительдер жақсы, бірақ бұндай емес қой. Құмдан жасалған жительдер жасалған, бірақ бұл жерде құмнан жасалған житель де бар и как обычный жительдер де бар, бірақ мынандайлар аз екен. Андай өзіміздің жительдер, ескі жительдер көп екен, жаңа жительдер өте аз екен. Бір төртеу ақ мен санап шықтым бағана, бірақ бір біріне өте өте алыс екен. Не жоқ екен, алыс екен, бір 2 километр ма? Ана жерде қойлар айылып жүр ғой. Қойлар өлтіріп дегендей. Мен бұлардың барлығын қайдан таптым десең, шахта таптым, шахтада тұрдым, анау мынау барлығын істедім. И сосын шахтаны істеп болғаннан кейін көп алмаз таптым. Алмаз таптым, алмаздан алмаз таптым. Сол алмаздардан осындай киім жасырылды. Мен андай таптым, сосын мен мынандай қылдым, бірақ оны мынандай мешпен сындырамын деп жоғалтып алдым. Емес, просто железо андаймен ұру керек ше, железный кирка еще зачарованный нетпестен қылу керек еді железный киркады, әйтпесе менде сынып қалды мынау. Содан кейін мен сіздерге көрсетемін деп ойлап едім, бірақ түн болып кетті. Бізде адам болайыншы бір. Ешкім тұрмайды да ғой. Как раз менің жанымда факелдер бар екен. Факелдерді маған кейбіреулер керек болады. Үйлеріме жағып, мә, нормально. Hamza достар, мен вайфайым қайда кетіп қалған? А, зарядка мобильный чат болды. Төрт. Мен жасалайық. Сау болыңыздар, достар.